Баршаға сәлем, сіздермен бірге Балжан Серікқызы. Бүгін сіздерге керемет рецептін бөлісетін боламын. Ал ендіше менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен бізге жылы сүт керек болады. Оған біз қантымызды саламыз, тұзымызды саламыз, жұмыртқамызды саламыз және ашытқымызды салып, барлығын бір келке етіп араластырып, дайындап алатын боламыз. Барлығын араластырып болғаннан кейін, одан кейін онымызға жақсылап құйып араластырып аламыз. Онның үстіне құятын боламыз, осылайынан бір келке етіп құйып араластырып жақсылап қамыр елейміз. Қамырымызға тағы да 2 қас қасық ұн салып, жақсылап араластырамыз. Келесі кезекте қамырымызға сары майды қосып, жақсылап араластыратын боламыз. Қамырымыз бір келік болғанша. Келесі кезекте қамырымызға 2 шай қасық 9%-дық сірке қышқылын салып, жақсылап араластыратын боламыз. Мінекей қамырымыз бір келке болып қалды. Енді қамырымызды жарты сағатқа осылай бетін жауып қойып қоятын боламыз. Жарты сағаттан кейін қамырларыңыз осындай үлпілдек әдемі болып көтеріліп шығатын болады. Келесі кезекте қамырымызды осылай қолмен жақсылап бір келке етіп жайып аламыз. Жайып болғаннан кейін қамырымыздың үстінен бөлме температурасындағы сары майымызды үстіне жағып, қамырларымызды жақсылап орайтын боламыз. Видеоға мұқият қарап отырыңыздар, қамырдың сары майды жағып қалай жасалу жолын. Сары майымызды жағып болғаннан кейін осылайынан қамырымызды 2 жағынан осылай орайтын боламыз. Мінекей біздің қамырымыз орап дайын болды. Енді осы қамырымызды осылайынан бір келке етіп, бірдей размерде, яғни кесіп аламыз да, оны осылай орап, дөңгелетіп, әдемі күлшелер жасайтын боламыз. Мінекей бірінші дайын.
барлығын кесіп дайындап болғаннан кейін осылайынан қамырымыздың үстін жауып қоямыз. Және де көтерілу керек кішкене. 10-15 минутқа қойып қойсаңыздар болады. Неге қамырларымыз көтеріп әдемі болып шықты. Енді үстіне жұмыртқаның сарысын жағып, мак немесе күнжіт сепсеңіздер болады. Менде мак, макты үстіне әдемілеп сеп шығатын боламыз. Егер сізге менің канал ұнап жатқан болса, каналыма тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны басып, комментарийге өз пікірлеріңізді қалдыруларыңызды сұраймын. Сіздердің әрбір жазған пікірлеріңіз мен үшін өте маңызды, және қазақ каналының дамуына өз үлестеріңізді қосқан боласыздар. Мінекей барлығы дайын болды. Енді 180 градусқа 30 минутқа пісіріп алатын боламыз. Осындай үлпілдек, әдемі, қатпарлы күлшелеріміз дайын болды. Қараңыздар, дәмі де өте күшті. Үй жағдайында міндет түрде жасап, отбасыларыңызды қуантыңыздар. Мінекей біздің булочкаларымыз осындай үлпілдек, әдемі болып шығады. Құрамында қанты да көп емес, жеткілікті мөлшерде, міндетті түрде жасап, отбасыларыңызды қуантыңыздар.